президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанға ресми сапармен келген Қытай мемлекеттік кеңесі премьерінің орынбасары Дин Суэсянды қабылдады. Кездесуде екі елдің мемлекет басшылары деңгейінде бұған дейін қол жеткізілген уағдаластықтардың іске асырылу барысы талқыланды. Сондай-ақ сауда, ауыл шаруашылығы, инвестиция, көлік логистика, энергетика және басқа да салалардағы өзара ықпалдастықты нығайту мәселелері қарастырылды. Сонымен қатар мәдени-гуманитарлық ынтымақтастықты дамытудың өзектілігі атап өтілді.